Төбелесуге асықпа. Ол менің досым. Түсінбедім. Кім? Мен кіммін? Рас айтам. Бірақ ол гиена ғой. Білемін. Гиенаның барлығы Жанжа сияқты емес қой. Жақсылары да өте көп. Ол жақсы гиена. Солай ма? Мені жат жерден алып шықты. Ал ол болса мені Жанжа мен оның үйірінен құтқарды. Кайонның досы бәріміздің досымыз. Чизи мен Чунгуды қалай лақтырып жібергенін көрсеңдер, нағыз жыртқыш. Ол маған най бастады. Кайонның қайта басшы болғаны неткен керемет. Дегенмен соңымызда қалып қойды. Солай ма? Өз жеріме қайтатын уақыт келді. Жанжа сенің ақырғаныңнан қорқып енді қарсы шықпас деп ойлаймын. Жақсы болар еді. Сау бол, Кайон, жолың болсын. Сау бол, Жазири. Мүмкін тағы кездесерміз. Бәрі де мүмкін.